Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Зумасик. Короче, достар, мені білесіңдер, GTA 5 Grand RP екінші серверінде ойнайтынымды. Егер де біздің КЗМ-ға кіргілеріңіз келсе, осы видео сіздерге арналады. I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, not feel. Және де бүгінгі сборканы жинайтын сайт бұл Белый ветер, яғни shop.kz. Құрметті достар, бұл сайттың тағы бір тиімді жері: мысалы, сіз бір товарды іздеп жатсаңыз, ол поискті фильтровать ете аласыз. Яғни, мысалы, мен қазір осы жерге 100 мың теңге деп жазсам, 100 мың теңге деп жазсам, осылай 100 мың теңге, бағасы 100 мың теңгеге дейін осындай мониторлар шығады. Бүгінгі компьютердің видео картасы ол GTX 1650, 4 гигабайттық. Екінші бұл бізде процессор. Процессор ол компьютердің негізгі бөлігі. Бұл процессор Core i5 10 поколение, 6 ядрлық. Үшінші бұл бізде ОЗУ. ОЗУ ойындарда FPS-ке жақсы әсер етеді. Бүгінгі біздің алатынымыз DDR4, 8 гигабайттан екеу. Төртінші бұл бізде материнский плата Asus Prime. Бұл материнский платаға M2 SSD-ін салуға болады. Бесінші бұл бізде блок питания Aerocool-дікі, 550 ваттық. Кулер бұл бізде алтыншы Deepcool-дікі, кәдімгі обычный кулер ала салдық. Бүгінгі сборканың ең соңғы бөлшегі Aerocool-дік корпус. Бұл корпуста бір кулер береді. Егер де бұл корпус сізге ұнамаса, басқа да корпустарды іздеп таба аласыз. Және де, достар, өздеріңіз осындай компьютер жинағыларыңыз келсе, мен сіздерге осы shop.kz магазинін ұсынамын. Ссылка в описании.